Павлодар қаласындағы Камал Махпалиев атындағы нөмірі 4-ші мектепте алғашқы STEM зертханасы ашылды. Бұл жерде кез келген оқушы бағдарламалау, робот техникасын жасау, 3D модельдеу мен инженер ісінің қыр-сырын меңгере алады. Мұндай білім беру әдісі жасөспірімдерге уақыттарын пайдалы өткізуге, кәсіптік бағдар алуға септеседі. Камал Махпалиев атындағы номер 4-ші мектепте мұндай сыйлықты Қазақстанның ірі кәсіпорны жасаған. STEM зертханасының толық атауы ғылым, технология, инженерия және математика деп аталады. Көзге қарапайым болып көрінетін сыныпта оқушылар бағдарламалау, робот техникасын жасау, 3D модельдеу мен инженер ісінің қыр-сырын меңгереді. Өте бүгін жақсы бір жағдай, жақсы өте қуанышты күн болды. Өйткені кабинетімізде әзірше қалада бір кабинет қана осындай STEM лабораторияның ашылуы. Енді STEM лаборатория 4 бағыт бойынша жұмыс істейді. 8-ші сынып оқушысы Артем Ковалев заманауи білім беретін сыныптың ашылғанына дәні риза. Жеткіншекті инженерия мен 3D модельдеу саласы қатты қызықтырады. Тәлім алушының айтуынша, бұл жерде алынған білімдер болашақта пайдасын тигізуі мүмкін. Артем мен оның сыныптасы алғашқы ашық сабақта көпір құрастырды. Біз зертханада досымыз екеуміз жұмыс жасаймыз. Жоспарларымыз көп. Көбір біздің алғашқы бастымамыз. Кейін роботтар құрастыратын боламыз. Зертханаға сабақтан бос кезде келуге болады. Оқушылар 5-ші сыныптан ғана қабылданады. Топта 10 адамнан жұмыс жасайды. Әзірге тәжірибе түрінде енгізілген озық оқыту жүйесі қаншалықты пайдалы болатыны белгісіз. Алайда әр оқушының бір пайдасына жарары ақиқат. Гүлден Төлеген, Мұрат Әбілмәжит, Анатолий Классин, Ертіс Ақпарат.